Павлодар қаласында спорттық акробатикадан ел чемпионаты мәресіне жетті. Сайысқа түрлі өңірден жас спортшылар жиналды. Толығырақ тілшіміз тарқатады. Спорттық акробатикадан ел чемпионаты бірнеше күнге жалғасты. Тартысты бәсекеге 8 облыстан 300-ге жуық жас спортшы қатысты. У нас проводится чемпионат среди старших юношей. Қазір жас өспірімдер және жастар арасында жеке жаттығу түрлерінен чемпионат өтіп жатыр. Яғни жарыстың қостыры бірге ұйымдастырылды. Павлодардағы бір мектептің өзінен 130 спортшы қатысып жатыр. Алматы қаласынан көп бала келді. Ол аймақтан 60 спортшы додаға түсті. Айта кетейік, барлық үздік спортшылар Павлодар қаласында бас қосып отыр. Мы сейчас проводим просмотр перед чемпионатом мира. Ел чемпионатындағы мықтылардың бірі павлодарлық өрендер. Облыс намысын бір қатар жарыста жеңіске жетіп жүрген тәжірибелі спортшылар қорғады. Мәселе Лолита Дуб спорттық акробатикамен 8 жыл бойы айналысып келеді. Я чемпионка Азии, чемпионка Казахстана. Мен Азия және Қазақстанның чемпионымын, әлем чемпионатының қола жүлдегерімін. Бүгін де бірінші орын аламыз деп үміттенемін. Себебі 3 ай көлемінде күнделікті әрі тыңғылықты дайындалдық. 3 месяца. Қарсыластардан басым түсіп шеберліктерін көрсете білген жас спортшылардың ұлттық құрама сапына өту мүмкіндігі болады. Құрама 42 айында Португалияда өтетін әлем чемпионатында бақ сынайды. Жұлдыз Қабылденова, Алексей Михедов, Ертіс ақпарат.